Бисмилла. Ассалаумағалейкум, армысыздар ағайын, алдарыңызда шипагер Жұмадан Жарқынбекұлы. Алла тағала баршаңызға бүгінгі күннің берекетін берсін. Өздеріңізге таза табиғи шөп дәрілерден дайындалған бір рецептті таныстыра кетейік. Бұл бізде ем қабылдап жатқан науқастың шөп дәрілерге тапсырысы. Б типті бауыр қабыну, яғни гепатит Б-ны емдеуге арналған рецепт. Бұл рецепттің құрамында қамтылған шөп дәрілер: киелі тосап шөбі, рауағаш, пинелия шөбі, кукурама шөбі, жусан, апельсин қабығы, одан басқа барқыт жалбыз сынды таза табиғи шөп дәрілер қамтылған. Бұл шөп дәрілердің қасиеті вирусты өлтіру, қанды тазарту, қандағы ыстықты айдау, ылғалдықты кетіру, иммунитеттік жүйенің қызметін көтеру, дұрыстау, қуатты арттыру. Негізінде сол жаңағы гепатит Б вирусының өсуін тежеп, оны қаннан тазартып, зат алмасу арқылы ең соңында сол ауруды түбегейлі емдеуге себеп болады, Құдай қаласа. Ағайын, барша ем қабылдап жатқан науқастарға Алла тағала толық шипасын берсін, ауырмаңыздар.